Сәлем, менің жақсыларым. Құрсақ қуысын ультрадыбысы зерттеу, немесе орысша айтқанда УЗИ органов брюшной полости. Егер осыны сізге дәрігер тағайындаған болса, осы яғни зерттеуге біз қалай дайындаламыз. Каналыма жазыл, қазір бәрін айтып өтем. Яғни осы зерттеуге 2-3 күн қалғанда, ішіңізде газ, түзетін әртүрлі тағамдардың бәрін 2-3 күн қалғанда доғару керек. Олар қара нан, сүт, және газдалған су, және сусындар, жемістер, көкөністер, және алкогольді ішімдіктер, сок немесе шырын, және әртүрлі ұннан жасалған кондитерлік тағамдар. Осы тағамдарды қолдануға болмайды. Егер сізде ешқандай қарсы көрсеткіштер жоқ болса, әртүрлі энтеросорбенттер стандартты дозировкада қолдануға болады. Олар полисор, полифепан және энтеросгель болып табылады. Осы зерттеуге 1-2 сағат қалған кезде, егер клизма жасасаңыз, өте тамаша болады. Ультрадыбысты зерттейтін дәрігер бүкіл ағзаларыңызды ешқандай кедергісіз көре алады. Дәрігер құрсақ қуысының әртүрлі патологияларын зерттейтін болғандықтан, сіз қандай дәрілік заттарды ішіп жатырсыз, оның бәрі маңызды. Егер сіз дәрілік зат ішетін болсаңыз, оны міндетті түрде осы сізге ультрадыбысты зерттеу жасап жатқан дәрігерге айтыңыз. Және бұл зерттеуді колоноскопия, гастроскопия зерттеу әдістерінен кейін жасауға болмайды. Яғни комментарияға жазып өтіңіздер, сіздер осы зерттеу әдісін өттіңіздер ме, және қалай дайындалдыңыздар, ақпарат пайдалы ма? Пайдалы болса, таныстарыңа жібер, достарыңа жібер, және менің YouTube каналыма жазылуды ұмытпа. Сау саламат болыңыздар, сіздермен болған Бегім Талапқызы. Достар, простата безінің ультрадыбыстық зерттеуіне қалай дайындаламыз? Орысша айтқанда, УЗИ простатильной железы деп аталады. Оның өзінің екі түрі бар. Сондықтан бірінші дәрігерден сұрап алыңыз, ол қандай УЗИ тағайындады. Бізде трансабдоминальный дейді, яғни құрсақ қуыс арқылы тексеруге болады. Сонымен қатар тік ішек арқылы тексеруге болады, трансректальный дейді. Сондықтан сізде трансабдоминальный ма, немесе трансректальный ма, соны біліп алуымыз керек. Простата безінің трансабдоминальды тексеруі, яғни құрсақ қуыс арқылы, ол қалай жүргізіледі? Бірінші, біз құрсақ қуыс арқылы тексеретіндіктен, біздің яғни қуығымыз зәрге толы болу керек. Осы процедураға дейін 3-4 сағат бұрын 3-4 сағат ішінде біз ешқандай кіші дәретке бармауған болуымыз керек, және 1 сағат бұрын 1 литр газдалмаған сусын ішуіміз керек. Ал ендігісі трансректальды, яғни простата безінің трансректальды ультрадыбыстық зерттеуіне қалай дайындалатынын туралы қазір айтамын. Бұл зерттеуге, яғни қуықтың толы болуы міндетті емес, бірақ осы процедураға дейін, яғни трансректальды простата безінің ультрадыбыстық зерттеуінде міндетті түрде клизма жасаған дұрыс. Сіздермен болған Бегім Талапқызы, сау саламат болыңыздар. Әйел адамның сүт безінің ультрадыбыстық зерттеуіне қалай дайындаламыз, және оны қай кезде түсіру керек. Егер сізге дәрігер тағайындаған болса, яғни сүт безінің ультрадыбыстық зерттеуі, немесе УЗИ молочных желез дейміз да орысша, оны көбінесе менструалды циклдың бірінші 10 күнінің аралығында міндетті түрде өту керек болады. Бар дайындық осы күніңізді санап, алдын ала дайындалып барасыз. Және дәрігерден міндетті түрде, егер тегін өткіңіз келсе, емханаға бірінші жалпы тәжірибелік дәрігер немесе терапевт дәрігерге жазыласыз, өзіңіздің шағымдарыңызды айтасыз, егер көкірек безінің сізде қандай да бір ауырсынулары, бір бөлінділері бар болатын болса, иә, патологиялық бір сүт бөлінеді, ірің бөлінеді, және тағы басқа ауырсынады, шаншиды, немесе қандай да бір қолыңызға, яғни пальпация жасағанда бір түйір байқалса, міндетті түрде осы сүт безінің ультрадыбыстық зерттеуін өткен дұрыс. Және 40 жастан бастап бізде скринингті тексеру басталады әр 2 жыл сайын.
яғни өзіңіз үшін өткеніңіз дұрыс. Ну, скрин тексеруде көбінесе маммография тағайындайды. Егер қандай да бір патологиялық, яғни диагноз қойылатын болса, сізді ультрадыбыстық зерттеуге жібереді сүт безін, иә? Қуықтың ультрадыбыстық зерттеуі сізге тағайындалған болса, осы зерттеуге қалай дайындаламыз? Орысша айтқанда, бұл яғни УЗИ мочевого пузыря деп атаймыз, да? Яғни сіз осы зерттеу бірінші дәрігеріңіз сізге белгілі бір уақытты береді, қай кезде келуіңіз керек. Сосын сол күні сіз осы зерттеуге 3-4 сағат қалғанда дәретке шықпаған болуыңыз керек. Яғни зәр сындырмауыңыз керек. Және өзіңізбен 1 литр газдалмаған сусын алып барыңыз. Кірер алдын 1 сағат бұрын сіз 1 литр сусынды ішіп алуыңыз керек. Сосын сіз ультрадыбыстық зерттеуге кіресіз. Және міндетті түрде егер өзіңізбен сүлгі алып алғаныңыз дұрыс, себебі сізге гель жағады ғой, сол гелді яғни сүрту үшін. Сіздермен болған Бегім Талапқызы, сау-саламат болыңыздар, YouTube каналыма жазылыңыздар. Сәлем достар, жамбас қуысы мүшелерінің ультрадыбыстық зерттеуі тағайындалған болса, осы зерттеуге сіздер қалай дайындаласыздар деген сұрақ туады. Бірінші мезетте сіз бірінші дәрігерден сұрауыңыз керек, сізге қандай жамбас қуысының мүшелерінің ультрадыбыстық зерттеуінің қандай түрі тағайындалды. Оның өзінің түрлері бар, яғни тік ішек арқылы тексеруге болады, яғни абдоминальды дейді, яғни іш қуысыңыз арқылы УЗИ аппаратпен тексереді. Соның қай түрі тағайындалды. Содан кейін ары қарай біз яғни келесі мақсаттарға өтек болады. Жамбас қуысының яғни трансабдоминальды УЗИ ультрадыбыстық зерттеуі тағайындалған болса, менструалды циклдың 5-8 күндері жасалғаны дұрыс, бірақ оны дәрігер өзі сізге айтады. Және сіз диета ұстауыңыз керек. Яғни ішіңізде газ түзбейтін, яғни тағамдарды жеп, газ түзетін тағамдарды шектеуіңіз керек. Оған қандай тағамдар жатады? Олар қара нан, сүт, алкогольді ішімдіктер, кондитерлік тағамдар, сонымен қатар әртүрлі жемістер, газдалған яғни шырындар, сусындар, сулар бәрін және алкогольді ішімдіктердің бәрін сіз доғаруыңыз керек. Ешқандай қарсы көрсеткіштер болмаса, энтеросорбенттерді қолдануға болады. Олар энтеросгель, полипрефан және тағы басқа стандартты дозировкада. Бұл зерттеу міндетті түрде тамақ ішкеннен кейін 6 сағаттан кейін, минимум 6 сағаттан кейін жасалуы керек. Және сіз өзіңіздің яғни қуығыңызды зәрге толтыруыңыз керек. 1 литр газдалмаған сусын ішкеніңіз жөн 2-3 сағат бұрын. Ал егер сізге трансректальды, яғни ультрадыбыстық зерттеу жамбас мүшелерін тағайындалған болса, оған зәрді, яғни қуықты зәрмен толтырудың қажеті жоқ. Сондықтан сіз зәріңізді толтырмай, яғни зерттеуден өте аласыз, егер бұл ректальды тағайындалған болса. Сіздермен болған Бегім Талапқызы, сау-саламат болыңыздар.